АҚШ пен Қытай келісімге келе ме? Әлде жаңа соғыс болуы мүмкін бе? Ресей мен Батыстың қарым-қатынасы қандай бағытта? Жаңа санкциялар бола ма? Сан сұрақтың жауабын бүгін 6-шы Астана клубы отырысында сарапшылар іздеп көрді. Қазақстан үшін бұл тақырып өзекті, себебі экспорттың 40% Еуропа нарығына жіберіледі. Бельгияның бұрынғы премьер-министрінің пікірінше, қазір серіктестікті нығайту қажет. Қазақстанда Еуроодақпен сенімді ынтымақтастық қалыптасқан. Отырыста энергетикадан басқа қандай салаларда тығыз байланыс орнатуға болатыны да талқыланды. Энергетика тоже выходит на первый план. Қазақстанның жасыл энергетика саласында, әсіресе сутегі өндірісі бойынша ауқымды жоспарлары бар. Бұл экономиканың жаңа перспективалық бөлшегі. Бұл туралы президентте жақында Түрік кеңесінде айтты. Қазақстан дәл осы сутегі өндірісі бойынша алға шығуы мүмкін. Бұл болашағы бар сала.